Бүгін біз мен хотя бы ойында ойнайтын боламыз, достар. Мен хотя бы домбыра тарта аламын. Діңгіл, діңгіл, діңгіл. Мен хотя бы сотканы таста деген кезде кәз демеймін. Күлкілі. Мен хотя бы әдемі суреттерді мықты саламын. Мен хотя бы өзім шомыла аламын. Мен хотя бы далада 1000 сағат жүрмеймін. Мен хотя бы зиян нәрселерді ішпеймін де, жемеймін далада жүріп. Мен хотя бы телефонда 1000 сағат отырмаймын. Мен хотя бы футбол ойнай аламын. Мен хотя бы карталарды мықты ойнаймын. Мен хотя бы тамақты ысыта аламын. Жақсы, керемет. Мен хотя бы не далада терім шығып жүрмейді. Мен хотя бы інілеріме көп ұрыспаймын. Күлкілі ғой. Мен хотя бы доптың артына бола жүгірмеймін. Ну, саналмайды, саналады değil mi? Мен хотя бы, достар, қазір Шахмат. Мен хотя бы шахматтан көп ұтамын. Мен хотя бы үйді көп жинаймын. Мен де. Мен хотя бы үлкен кісілерді тыңдаймын, үлкендерді тыңдаймын. Мен хотя бы сабағымды ертеге оқып, сосын ғана не тірліктерімді жасаймын. Достар, лапшаны іліп жатырмын. Сен бірінші тірліктерін, ай, сабағыңды оқисың да. Сабағымды оқимын да, телефонды сосын көремін да. Бірінші телефонды көріп, сосын сабақ оқимын. Сосын тірліктер ертеңге қалады. Мен хотя бы төсек салғанда санаспаймын. Күлкілі. Мен хотя бы, білмеймін, мен хотя бы папа кететін кезде «кетпе» деп жыламаймын. Жылаймын ба? Маған қатысы бар ма, не десе? Соны. Інісіне қатыстыларды айтып жіберіп жатыр ғой. Айта берсін. Сен айтасың. Мен хотя бы сөзім таусылып қалды десе. Короче. Достар, видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, подписаться етіңіздер. Сау болыңыздар. Болыңыздар.